Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Жақсылықтың жолдары бір ғана емес. Жақсылықтың жолы көп. Жақсылық жасау бір ғана жолмен болмайды, бауырлар. Біреу жақсылықты біліммен жасайды. Біреу жақсылықты қолымен жасайды. Біреу жақсылықты аяғымен жүгіріп жасайды. Біреу жақсылықты тілмен жасайды. Біреу жақсылықты қаламмен жасайды. Біреу жақсылықты мал мүлкімен жасайды. Біреу жақсылықты өзінің атақ даңқымен жасайды. Адамдарға пайда тисін деп атағын, даңқын, өзінің танымалдылығын пайдаланады. Жақсылықтың жолдары көп. Алла Тағала кімде кім Алланың разылығын тілесе, Алланың разылығынан үміт етсе, соны сол жақсылықтың жолдарына бастайды деп отыр. Көрсетіп қояды. Сіз өзіңізге сәйкес келетін жолмен жақсылық жасайсыз мына үмметке, елге, дінге, мемлекетке.